Армысыздар агайын, тикелей эфирде күн тәртибі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Біз бүгінгі хабарымызда тұрғын үй және ипотека саласындағы жаңалықтар туралы жан-жақты сараптама жасайтын боламыз. Осы наурыздан бастап 9-20-25 бағдарламасы іске қосылады. Бұған қоса өңірлерде жастарға арналған осы тұрғын үй несие жеңілдікті бағдарламалар да қазір іске асып жатыр. Бұған қоса жақындағы да тұрғын үй құрылысы туралы заңдарға бірқатар өзгерістер парламентте талқылауға кірісті. Осы және басқа да осы салаға қатысты өзекті мәселелерді бүгінгі хабарымызда жан-жақты саралаймыз. Біздің хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Жансұлтан Матай, Отбасы банкі акционерлік қоғамының басқарушы директоры, сондай-ақ бізде қонақта Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Наурыз Сайдабай. Сонымен бірге бізде қонақта Ерболат Маңғышпан, баспана нарығының сарапшысы. Бізге Zoom арқылы тікелей байланысқа шығатын Марат Жарболов, Қазақстан Республикасы өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің тұрғын үй қатынастар басқармасының бас сарапшысы. Қадірменді спикерлер, біздің хабарымызға қош келдіңіздер. Енді талқылауымызды бастасақ. Мен алғашқы сұрағымды Жансұлтан мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Я қазір елдің назарында енді осы наурыз айынан басталатын 9-20-25 бағдарламасы. Сондықтан да осы бағдарламаның негізгі ерекшеліктері сол туралы бір мәліметтер бере кетсеңіз. Енді бұл бағдарлама өзіңіз білесіз, өткен жылдың 90 айынан бастап осы бастау алды. Жасалады деген бағдарлама. Бүгінгі таңда енді ол бағдарлама толығымен шарттарын бәрі бекітіліп, өзінің атауы да пайда болды. Енді оның бағдарламаның аты Отау деп атап жатыр. Отау енді әрбір қазаққа қасиетті атау болғандықтан. Сол осы үйлі болам деген ипотеканың аты Отау болып тұр. Енді басқа бағдарламалардан бұның басты айырмашылығы бұл жерде бұған кім қатыса алады деген сұрақтан туындайды. Себебі алдындағы осы Отбасы банкінің жүзеге асырып келе жатқан көптеген жеңілдетілген шартпен алатын бағдарламаларына тек кезекте тұрған азаматтар ғана қатыса алатын. Яғни шаңырақ бағдарламасы, бақытты отбасы бағдарламасына кезекте тұрған азаматтар, яғни алғашқы жарнасы аз, пайыздық мөлшерлемесі аз бағдарламаға солар ғана қатыса алатын. Бұл бағдарламаның айырмашылығы бұл жерде Отбасы банкінде салымшы болып табылатын депозиті бар 18 бен 63 жас аралығындағы әрбір салымшы қатыса алады. Кезекте тұрсын тұрмасын, яғни осы бағдарлама қатысуға мүмкіндігі болады. Басты айырмашылығы осы. Екіншіден бұл бағдарлама арқылы мынау алдындағы халыққа осы елімізге танымал 7-20-25 бағдарламасында жіберілген кемшіліктер қателер қайталамау үшін бұл жерде өтінім беру бір мезетте барлығы үлгеріп қалмау керек. Бұл жерде 2 ай мерзім беріліп отыр. Яғни өтінім қабылдау 1 наурыздан 30 сәуірге дейін жүргізіледі. Яғни және де жаңағы осы бағдарламаға қатысу үшін басты шарттардың бірі 18 айдан кем емес, яғни 1,5 жылдан артық мерзім бар депозиті болу керек. Міндетті түрде депозит болу керек қой? Міндетті түрде қойылып отқан шарт. Екіншіден, сол депозиттің ішінде жинақталған сомасы 1 миллион теңгеден асу керек. Кем 1 миллион болу керек. Кем 1 миллион. Иә, және де Алматы. Ол 1 миллионды бірден құйылса ма, или бірден барып құйылған болу керек? Жоқ, бірден құйса да болады, бірақ сол өтінім берер кезде сол ақша ішінде болу керек. Ары қарай енді бұл жерде басты мәселе мынау қалай болғанда да бұл бағдарламаның басты бағыттарының бірі бұрын соңды атында үйі болмаған кісілерге бірінші үй алуға мүмкіндік беретін бағдарлама есептеп отыр. Сондықтан атында соңғы 5 жылда отбасы мүшелерінің атында үй, пәтер болмау керек деген шарт бар. Сондай кісілер ғана қатыса алады. Және де Астана Алматы қаласынан қатысам деушілерге ол жерде жергілікті осы қалада тіркеуде тұру керек, яғни пропискасы болу керек. Сондай негізгі былай ірілендірген шарттары бар. Және де өтінімді қабылданып болғаннан кейін іріктеу жүргізіледі ғой. Енді осы бағдарлама кім кірді деген кезде ол жерде жаңағы айтып отқан өтінімнің ішінде сіздің жинақтаған сомаңыздың әрбір 1000 теңгесіне 5 балл, депозитіңіздің мерзіміне қарай әр жылына 10 балл, егер сіз некеңіз болса заңды тіркелген оған яғни 5 балл беріледі. Содан кейін тағы да сол неке барсын сіздің балаңыз болса санына қарамастан онда 50 балл беріледі. Сол балдың барлығы жинақталып яғни жалпы сомасы шығады, сол балды кім көп алды солар кіреді. Ол тізім яғни 15 күннің ішінде шығады шамамен. Сол тізім шыққаннан кейін сол тізім ішінде көрген өзінің егер фамилиясын өткен азаматтар 40 күннің ішінде Отбасы банкінің бөлімшелеріне келіп яғни өзінің несиелік өтінімдерін беруге мүмкіндік алады. Өтінімді беріп негізгі талаптарға сәйкес төлем қабілеттігін растап өткен жағдайда онда 6 айдың ішінде үйді таңдап алуға мүмкіндік болады. Тағы бір айырмашылық бұл жерде мынау Астана, Алматы қаласы, Шымкент қаласы және облыс орталықтарында
үй алам деген кисилер, олар тек гана алгачкы нарктан гана алууга мүмкүнчүлүктөрү бар. Алгачкы нарктан. Калган жана айтып аткан аудан орталыктары, кичи калалар, моногалар, элди мекендер, олар кайталама нарктан, ягъни бирөөнүн туруп жаткан үйүндө алууга мүмкүнчүлүктөрү бар. Оларда шектүү жок. Ал мына ири калалардан алатындарга да калай болот? Оларга да шектүү жок па? Ири калаларда айтып кеткен облус орталыктан олар тек гана алгачкы нарктан алат. Алгачкы нарктан алуу керек. Курулуштардын жаңы гана салып, жаңы биткен объект эч ким турмаган үйдөн сондайдан алууга жаңы үйдөн алуу керек, Тагы бир маселе бул жерде осы алгачкы нарк жаңы өтүнүмдү макулданып колуна несиелик комитеттин чечимин алган адам азаматтар үй издейди го. Солар кайдан алат деген олар тек гана осы отбасы банкынын баспана порталында орналаштырган тургун үй кешендерине сояктан гана алууга мүмкүндүгү болот. Ол бир жагынан осы элимизде алдындагы өткөн багдарламалардын кемчиликтерин кайталамау үчүн тагы да айтайын, өткөн ар түрлүү багдарламалар чыккан кезде ал наркта жылжымайт мүлктүн баасынын күрт өсүүнө акеп соктуруп жатат. Соган жол бермөө үчүн, сону калай болсо да аздап болсо да шектеп үчүн бул жерде осы багдарламага катсам деген курулуш компаниялары өзүнүн өтүнүмдөрүн жана баспана порталына орналаштыруу үчүн алдын ала жибереди. Және оны отбасы банктың мамандары сол бүгінгі таңда орташа нарықта баға сәйкестігін тексеріп келісім береді. Келісім берген жағдайда олар порталға орналастырылады және құрылысшы сол жылдың аяғына дейін сол бағаны өсірмеуге міндеттеме алады. Ол осы арқылы кішкене жаңағыдай күрт өсуіне жол бермейді деп болжанып отыр. Сол порталға енгізілген үйлердің ішінен таңдап алуға болады. Ол жағы Астана, Алматы, Шымкент және облыс орталықтан тұрғындар солай жасайды. Жақсы. Енді мен онда келесі сұрақты Наурыз Сайлаубай мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы енді Жансұлтан мырза негізгі ақпаратты берді. Енді сіздер мәжіліс мысалға депутаттары көптеген сайлаушылармен де кездесіп жүресіздер. Оның алдында жаңа 7-20-25 бағдарламасы жүзеге асты. Қазір енді осы мына бағдарламаға да қызығушылық танытып отырған адамдар көп. Жалпы өзіңізден осы бағдарламаның осы құрылымына байланысты, мына жүйесіне байланысты көңіліңіз толып тұр ма? Қайырлы күн. Бұл бағдарламаға көңіліміз бір 100%-дай толады деп айта алмаймын. Себебі отбасы банкінің негізгі саясаты мына салымшылар ұзақ салған сайын 4-5 жыл салып, өзінің үйі бар, жаңағы артық ақшасын сол жерге салып арқылы екінші пәтер алуға өте ыңғайлы бағдарлама. Ал егер мына жалақысы 150-200 мыңнан аспайтын азаматтарға 20%-дық жарнаны жинау өте қиын болып жатыр. Себебі бұны неғып айтып жатыр? Мына әлеуметтік желіде өзіміз осы бойынша видеоролик салған болатынбыз. Ол жерде 95%-ы мына 300 мың теңге деп орташа жалақы деп айтып едік. Қазір Қазақстандағы 300 мың орташа жалақы алу кейбір өңірлерде бар шығар, бірақ ауылдық жерде де, аудан орталықтарында, мысалы қаланың кейбір жерлерінде ондай жалақы жоқ. Бұндай 20%-ды біз жинай алмаймыз. Себебі бізге жоқ, не кем дегенде алғашқы жарнасыз, одан кейін бір жарнасы өте төмен болса екен. 9% бізге пайыздық мөлшеріміз өте жоғары. Осының бәрі төмен түссе екен деген өздерінің өтініштері бар. Енді мына жастарға келетін болсақ, өңірлерде жастар атауымен жан жақта бізде шығып жатыр. Жастар бағдарламалары. Білесіздер, жастар санаты қазір 29 емес, 35 жас. Ол ұлғайды бізде. Мысалы 647 мың дейсіздер сәне республика бойынша азаматтар үй кезегінде тұр. Оның ішінде біз қазір 8 мың берсек, сонда 639 мың азамат әлі үй кезегінде тұрады. Енді біз жаңағы тағы да айналып келеміз 7-20-25 бағдарламасы. Өзі білесіздер, 2 минутта бітіп кетті. 2 минутта қаншама адам жазып жатыр, біз үлгермей қалдық деп. Енді 9-20-25 бар, оған қаншама азаматтар алғашқы жарнасын жинай алмай жатырмыз деп. Осы жерде біздің өзіміздің ұсынысымыз болды. Отбасы банк азаматтар қолдаса, бұл жерде 7-20-25-ке 7 емес 2%-дық мөлшерлемемен алғашқы жарнасыз 25 жылға дейін. Ал 9-20-25-ке мына алғашқы 9% өте төмен пайызбен, одан кейін 10%-дық алғашқы жарна 20%-дық емес, 25 жылға дейін. Содан кейін мына үлкен қалаларда ағамыз айтып отыр, 30 миллионға дейін беріледі. Ол жерде первичка дейді ғой, сол үйлерден беріледі. Ол жерде азаматтар үй алғаннан кейін қайтадан ақшасын салып, ол жерге ремонт жасау керек болады. Көрдіңіз ба? Тағы да екінші рет шығындалайын деп тұр. Мүмкін кредит алуы мүмкін екінші адамдар. Екінші адамдар жаңағы бар жоғын сол жерге салуы мүмкін. Үшінші мына өңір-өңірлерде жастар
бағдарламасын ортақ бір бағдарлама болса. Мысалы, Алматыда жаңағы 1.1 млн азаматқа үй берсе, басқа жақта 200 азаматқа ғана үй беріліп жатыр. Ортақ бір бағдарлама болса, өңірдің бір жағдайына байланысты. Иә, жағдайына байланысты. Бұл жерде алғашқы жарнасы 5%, 5%-лық ставкасымен 25 жылға дейін берсе, жаңағы пропискасын 1 жыл деп өзгертсе, себебі үй жоқ азамат қай жерге пропискаға тұрады ол жастар. Сөйтіп өзгертетін жағдай болса, бұл нұр үстіне нұр болатын еді. Егер де келіскен жағдайда. Біз депутаттық сауалымызды жолдап қойдық, әлі жауап келмеді. Келген кезде тағы да талқылай жатамыз. Жақсы. Жансұлтан мырза, бұл ұсыныстарды жүзеге асыруға қандай мүмкіндіктер бар? Әлде болса қандай мәселелер бар? Енді айтып тұрған мәселе ол күн дұрыс, енді күнделікті. Иә. Бұның енді қоғамның ортасы талқылап түбір тереңде жатқан мәселе ғой. Иә, иә, иә. Жаңа депутат мырзаның айтып тұрған мәселесі айлықтың төмендігі, ол отбасы банкінің. Ауыл жерлердегі адамдарға тіпті қиын. Ипотекаға оның ешқандай қатысы жоқ, ол жалпы еліміздегі болып жатқан экономикалық жағдай халықтың әл-ауқатын көтеруге кеп тіреледі. Иә, иә, иә. Иә, соған кеп тірелетін мәселе түбірі сонда жатыр. Иә. Ал енді менің жаңа пайыздық мөлшерлерін төмендету деген нәрсе бүгінгі таңдағы орташа еліміздегі теңгенің құны, яғни ұлттық банктің жаңа қайта қаржыландыру құнын беріп отқан ставкасын есептейтін болсақ, олар 15-75 болу керек, қателеспесем, 15-25. Яғни ақшаның құны сондай болып тұрған кезде қалай адам 2%-мен ол пайыздық мөлшерімен қайдан береді, кім береді? Иә. Яғни депутат мырзалар қаржылық депутат мырзалар осындай сұрақты ұсынған кезде соның негізін қарау керек сияқты. Қайдан шығады ол ақша? Иә, әлде талқылау. Айтуға бәрін айта беруге болады, бірақ негіз қайдан шығады? Экономикалық негіз бар ма, жоқ па? Соған қарау керек. Бүгінгі таңда жаңа айтып тұрған коммерциялық ипотеканың екінші деңгейлі банкте беріп жатқан 20-21% болып тұрған кезде 9% деген ол өте салыстырмалы түрде төмен. Және де бұл тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесінің ипотекасы болғандықтан белгілі уақыт өткеннен кейін пайыздық мөлшерін 5%-ға дейін төмендейді. Ол екінші жағы. Және де алғашқы жарнасыз беру деген нәрсе енді қалай болғанда дұрыс емес деп себебі ойлаймыз. Себебі ол көпшілік жағдайда масылдық қалып келетін ұсыныс деп ойлаймын. Мен өзім солай ойлаймын. Себебі адам қалай болғанда да өзі баспаналы болғысы келген адам мақсатымен біз күнделікті олармен жұмыс істеп жатқаннан кейін қалай болғанда да жаңағы арзан құнын татымайды дегендей адам өз үлесімен қатысу керек. Өз жауапкершілігін соған ұсынып мойындау керек. Қатысу керек. Менің ойым сондай. Жастар бағдарламасын келсем, мысалы жас депутаттар, олар мысалы осы республикалық деңгейде ортақ бір жастар бағдарламасы жасау туралы әңгіме көтеріліп жатыр. Талқыланып жатыр, бірақ әзірге таңда шешімі тапқан жоқ. Сондықтан депутат мырзалар оны қолдаса, мүмкін біздің бір жаңа бағдарлама жасау мүмкін ғой. Мүмкін үкімет тарапынан толық қолдау алса, ол бағдарлама жасалатын шығар. Бүгінгі таңда шынымен әр әкімдік, әр облыс орталығының әкімі, қаланың әкімі өзінің бюджетінің мүмкіндігіне сәйкес ақшаны бөліп осы жастарға жаңадай бағдарлама ашып қолдап жатыр. Оның өзі жақсы үлкен қадам деп есептейміз. Әрине. Жоқтан жақсы. Әрине, бүгінгі таңда мүмкіндік аз, 200 адам, кейбір жерде 300 адам болса да, ол да болса адам ғой. 200 адам жылына отбасылы болып жатса, енді өзіңіз білесіз, орташа жаңағы біздің отбасылық коэффициент 3.5-4 болған жағдайда, соның өзінде 800-900 адам 1000 адамға дейін яғни үйлі болып жатады. Ол өзі жақсы нәрсе деп есептеймін мен. Жақсы. Енді біздің жаңа журналистеріміз дайындаған осы жастардың бағдарламаларына байланысты бір арнайы графика бар еді. Ол оны қазір назарға соны берсеңіздер, қымбатты режиссер. Бұл енді жалпылама еліміз бойынша 647 мың адам қазір әкімдіктің баспананың кезегінде тұр екен. 227 мың адам көпбалалы отбасылар, әлеуметтік әлжуаз топтар. 70 мың адам табысы төмен, 50 мың адам жыл сайын кезекке тұрады. 9 мың адам үйлі болады екен. Бұл енді біздегі ресми статистика. Енді жаңа өзіңіз айтқандай осы мына 9-20-25 бағдарламасын жүзеге асқан кезде біз мысалға қанша адамды қамти аламыз? Бұл тек қана бір арнаулы ғана бір сан бар ғой енді бұл арада. Енді жоспар болжам бар ғой қалай болғанда да. Себебі берілетін бөлінетін ақша бұл бағдарламаға 9-20-25-ке. Бұл жерде үкіметтің ақшасы жоқ, айттым ғой. Бұл отбасы банкінің жеке өзінің пайдасының есебінен және де Қазақстан қор нарығынан әртүрлі құралдарды пайдалана отырып қаржы тартып 150 миллиард теңге жыл сайын бөлінеді деп жоспарланып отыр. Сол жоспарланған кезде жаңа өзіңіз айттыңыз, Астана Алматы қаласында 30 миллион теңге несие алуға болады. Үйдің құны емес, ол несие. Несиенің құны. Иә. Қалған жерлерде 18 миллионға дейін алуға болады. Соны есептей отыра жылына 6 мың мен 8 мың ортасында сондай адамдар отбасы үймен қамтылады деп жоспарланып отыр. Жалпы осы 7 жылдың ішінде 50 мың адам үймен қамтылады деген былай көзделіп отыр. Жоспар сондай, иә. Енді мынау кезекке келетін болсақ, бұл жерде 247 мың адам кезекте тұр ғой. Бүгінгі таңда мынау әлеуметтік
әлеуметтік қорғау және еңбек министрлігі арқылы тарапынан отбасының әлеуметтік картасы жасалды. Я ол іске қосылды. Соған сәйкес осы кезекке жауапты бүгінгі таңда біздегі өнеркәсіп және құрылыс министрлігінде жаңа құрылыс істері жөнінде комитет сол және жергілікті атқарушы органдар осы кезекті тазалап отырады. Бұның ішінде көптеген жаңағы табысына сәйкес, заңның талаптарына сәйкес тексерген жағдайда көп адамдар кезекте бұрыннан тұр, я бекер тұр. Атында үйі бар, я болмаса, енді о дүниелік болып кеткен азаматтар да бар. Сондай тазалаған кезде бұл негізінен кезек азаяды. Қалай болғанда да. Бірақ кезекке тұрушылар неге ұмтылып жатыр? Себебі ол жерде жаңағыдай жеңілдетілген шартқа ілігіп кетем бе деген үмітпен барып жатқан белгілі ол. Адам жетіскеннен жақсы жағдай болса оған кезекке тұрып не керегі бар? Әрине. Сондықтан осы мемлекеттік бағдарламаға альтернатива ретінде, балама ретінде және де бұрын кезекке тұра алмайтын азаматтарға осы 19 20 бағдарламасы өте бір қолайлы бағдарлама деп есептейміз. Жақсы. Онда мен келесі жыл сайын болатын бағдарлама ғой. Yeah. Сондықтан жаңағы егер биыл өтпеген жағдайда осы шартқа сәйкес келем деген адам келесі жылда да қатысуға ақшасын қаражатын қолынан келгенше жинақтап жыл сайын биыл болмаса келесі жылы қатысуға толық мүмкіндігі бар. Жақсы. Онда мен келесі сұрақты қазір біздің хабарымызға қатысып тұрған өнеркәсіп және құрылыс министрлігі тұрғын үй қатынастар басқармасының бас сарапшысы Марат Жарбол мырзаға да қояйын деп тұрмын. Марат мырзамен байланысымыз қалай екен? Марат мырза, жалпы енді осы тұрғын үй құрылыс туралы заңға бірқатар өзгерістер енгізіліп жатыр ғой. Соның ішінде негізгі осы мына кезекте тұрған адамдардың кезегін реттеу мәселесі қалай шешімін табады? Жаңа заң бойынша соған қатысты бір өзгерістер бар екен, соған тоқталып өтіңізші. Ассаламу алейкум, құрметті қатысушылар. Жалпы қазіргі таңда өзгерістер енгізілуде, қазір өзгерістің бәрі мәжілісте қаралуда, оның бәрі министрлікпен талқылануда қазіргі уақытта. Жалпы министрлік тарапынан қазіргі уақытта тұрғын үйді беруді реттейтін тиісті қағидалар бекітілді. Осы қағидаларға сәйкес барлық кезекте тұрған азаматтар арендалық сатып алу құқығынсыз арендалық үймен қамтамасыз ету реттелген шектеу құны жалпы и кредиттік осал топтағы кредиттік үйлермен сол реттейтін және мемлекеттік бағдарлама бақытты отбасы мен шаңырақ қай санаттарға берілетін сол реттеледі осы қағидалармен. Жақсы, енді жаңа кезекті реттеу мәселесі бойынша мысалға қазір бұрынғыдай емес, енді әкімдіктер шешетін еді ғой бұрындары. Енді қазір осыны отбасы банкке беру туралы бір ұсыныс бар екен. Осы туралы айтып өтсеңіз. Ұсыныс болған, жалпы ұсыныс әлі қолдауын таппады. Қазіргі уақытта ол қаралуының үстінде. Жақсы, онда мен Жансұлтан мырза бұл мәселені өзіңізден сұрай кетейін. Бұл мәселеге байланысты депутаттардың тарапынан болды ма бұндай ұсыныс, әлде министрлік тарапынан болып тұр ма бұл ұсыныс? Тарихында айтатын болсақ, бұл 2020 жылы 11 майда жаңағы төтенше жағдайлар комиссиясының отырысында еліміздің президентінің ұсынысымен айтылған. Осы кезектегі мәселені реттеу үшін қайта реформалап кезектің барлығын отбасы банкіне оны ұлттық даму институтының форматына өзгертіп, сол арқылы кезектің барын сол жерге беру керек деген тапсырма берілді. Yeah. Соның негізінде әртүрлі жаңа айтып отқан бүгінгі таңда қателеспесем 17 ма 18 заңнамалық актілерге өзгерістер енгізілді. Сол заңға өзгеріс енгізу заң дайындалды. Ол мәжіліске кірді. Мәжілістің өткен құрамымен көп мәселелер қаралып, аяғына келген кезде өздеріңіз білесіздер, мәжіліс тарап кетті. Өткен жылы жаңадан сайланды, жаңадан сайланған мәжіліске бұл сұрақ қайттан кірді. Иә. Yeah. Бұл жерде басты мәселе кіргеннен кейін осы желтоқсан айында алғашқы жаңа қаралудан мақұлдау алды. Алғаннан кейін енді ары қарай тағы да осы депутаттық жаңа фракциялардан басқа жерлерден өткен ол тек қана бір заң емес қой. Бірнеше заңды қамтыған болғандықтан сол сұрақтар туындады, қайта қарауға жіберілді. Толығымен қолдау тапты деп айту ол дұрыс емес деп есептеймін. Себебі
Бул жерде энди жаңагы кайтадан туундаган суроолорго өз чечим тапкандан кийин негиз бул заң кабылданат деп ойлойбуз. Кабылдагы маселе сунда бул акимдиктен, казыр энди акимдиктер бул кезектерди тийди го. Сол энди буларда көбүнсө адилетсиздиктер көп болатындыгы белгилүү. Мисалга жаңагы жемкорлук маселелери де болуп кетет осы кийде. Осуну реттөө үчүн энди бир ашык форматтагы бир платформа керек деген маселе го буларда. Сону мисалы Отбасы банкке берүү туралы сунуш айтылды. Эреге дурус, баарын дурус айтып турсуз. Шын менен солай. Бүгүнкү таңда осы акимдик жүргүзүп аткан кезекке коюу, эсептөө, үйлөрдү үйлөстүрүү ашык эмес. Я, маселелер боюнча көптөгөн нааразылык туундап жатат. Я, халктын арасында. Я, сондуктан ар акимдик энди беш саусак бирдей эмес го. Арине. Мамлекеттик кызматкерлердин баарын кыналоого болмойт, бирок арасында таза кол эместер бар экен, бар. Соган сайкес нааразылык бар. Сону болдурмау үчүн барлык кезекте орталыктандырып, жана Отбасы банкына курамында алгачкы үй менен камтамасыз этүү орталыгы деген бир курулум курулады, соган берилет деп жоспарланып отур. Оган берген жагдайда жанагыдай кезекке коюу, оны кезегин жылжып отурганын кадагалау, бакылоо бар, ашык болот. Үйлөстүрүү маселеси бар Отбасы банк берет. Жана ал жерде Отбасы банк аны калай жасайт деген кезде, бүгүнкү таңдагы элимизде бар ар түрлүү министрликтин карарында, кузурундагы директор базаларын бәрі біріктіріледі. Отбасы банк ол жерге толық, яғни интеграция жасалады. Сол арқылы маған үй керек, менің жағдайым осындай деп келген азаматтың барлығы бір терезе қағидасы бойынша Отбасы банкке қана келіп, жеке куәлігін берген кезде, соның келісімен ол туралы дербес ақпараттың бәрі өңделіп, жан-жақтан сол адам туралы ақпарат келетті. Сіздің атыңызда үй бар, сіздің атыңыз мандай бар, сіз келесіз, сіз келмейсіз, табысыңыз осындай деп бір жерден мәселесі ғана шешіледі. Осындай көзделіп отыр. Ал бірақ әкімдік тарапынан әлі де болса да әлеуметтік осал топтар несиелік үйді ала алмайтын азаматтардың барлығы ол бәрі қалай болғанда әкімдіктің қарауында қалады. Яғни әкімдік үйді сатып алу, яғни құрылысын жүргізу арқылы жаңа әріптесіміз айтқандай сатып алу құқығысыз жаңа бірінші екі заңмен қарастырылған бірінші екінші топтағы мүгедектер, жетім балалар, көп балалы аналарға тегін беру қарастырылған ғой үйді. Сол жұмысты әкімдік арқай жалғастыра береді. Және де бүгінгі таңда қорқатын нәрсе жоқ. Көп жағдайда мынау 647 мың кезек тұрған азаматтар жаңадай әлеуметтік отбасы картасы арқылы толық іске қосылып, тексеріліп өткеннен кейін ол тазарады. Осы тұрғанның енді былайынша болжам жаңа мамандардың айтуынша, сарапшылардың айтуынша, осы кезектің ішінде 200-250 мың адам кезектен алынып тастайды. Олардың себебі бүгінгі таңда тұрғанымен негіз жоқ деп айтып жатыр енді. Ол мамандардың айтып жатқан сондай. Сол сөйткен жағдайда, яғни кезек тұрған азаматтардың саны азаяды. Және ол кезек еш жаққа кетпейді. Бұрын келе жатқан азаматтар, неше жыл бойы тұрған азаматтар ол қалады. Оның әр қайсысымен осы бүгінгі таңда қолданыстағы ипотекалық бағдарлама арқылы мәселесін жылдан жылдан шешуге жұмыс жасалады. Сонда халықтың қорқатын жоқ, кетіп қалады дегендей. Және бір нәрсені түсіну керек. Мен депутат мырзалармен кездесемін, басқалармен кездескен кезде. Бұл Отбасы банктің жеке инициативасы емес. Отбасы банк мемлекеттік банк. Яғни мемлекеттік осы жүйені реформалау мәселені шешу үшін бізді бір соның құрал ретінде мемлекет, үкімет, билік көріп тұрғаннан кейін бізге тапсырма ретінде беріліп жатқан нәрсе. Осыны дұрыс түсіну керек. Біз енді оны заң шыққан жағдайда абыроймен алып кетеміз деп енді ойлаймыз. Жақсы. Онда мен келесі сұрақты Ерболат мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Енді сіз де тұрғын үй нарығының сарапшысысыз ғой. Осы қазіргі жүзеге асып жатқан мына бағдарламаларға байланысты тағы да осы халықтың тарапынан, осы тұрғын үйді алатын азаматтардың тарапынан қандай мәселелер жиі көтеріледі? Жақсы, рахмет. Біріншіден ассаламу алейкум қазақ елі. Жалпы сарапшы ретінде мен айтайын дегенім, біз күнделікті осы проблема күнделікті кездесеміз. Айтасыздар ғой. Күнделікті бізге клиенттер алдымызға келіп, мен үй алайын деп едім. Ерболат, қандай жолдар бар деп менен келіп сұрайды. Мен енді бар бағдарламаларды мен емес қой шығарған бағдарламаны. Олардың шарттарын түсіндіремін. Содан кейін бір қандай да бір үмітпен келеді осы шіркін, осы Ерболат маған көмектеседі деген. Бүкіл бағдарламаларды айтып шығам, мына бағдарламаға болу үшін сіз кезекте тұруыңыз керексіз, мына бағдарламаға мынандай болу керек, мына бағдарламаға жаңағы сіздің тұрақты тіркеуіңіз, пропискаңыз керек, мына бағдарламаға табысыңыз керек, мына бағдарламаға алғаш жарна керек деген жағы. Әрқайсысының өзінің талаптары бар. Әрине. Соның бәрін былай қарағанда көп бағдарламалардың саны, бірақ нақты сол адамға көңілі шығатыны тиімдісі жоқ. Сонымен басын салбыратып Ең соңында кім жаман? Ерболат, сіз жамансыз, сіз маған үй алып бере алмадың деген сөз болады. Ал енді мен айтамын, ол бағдарлама мен емес қой шығарған. Сондықтан мен енді осы сәтті пайдаланып, мына депутат мырза бар, Отбасы банктің басшылығын пайдаланып отырып, мен бір өз халықтың мұқтажын айтуға келдім. Шақырғаныңыз үшін рахмет. Енді қараңыз, жалпы
ең бірінші проблема жағы мына депутат мырза айтқандай, табысы 150 мың, 200 мың алатын азаматтардың проблемасы ғой. Мынау жалпы шығып атқан бағдарламалардың барлығында 500-600 мың табатын табыстар ол ешқандай проблема жоқ. Келетті алады да кете береді. Алғаш анасы табады да ол үйлі болып кете береді. Ал енді біз енді шын халықты ойлайтын болатын болсақ, сол 150-200 мың табатын адамдардың жағдайын жасауымыз керекпіз да. Оларға ай сайынғы төлем мына жерде өте көп болады. Мысалы үшін, мен өткенде бір бағдарламаға санап өттім. 18 миллионға есептесек, алдын ала займ бойынша 20% төлеп, алдын ала займ болатын болса, айына 200-210 мыңның шамасына шығады екен төлем. Оны мен есептеп көрдім. Соны төлеу үшін ай сайынғы табысым қанша болу керек деді. Енді мен орташа жанұяны алдым, жас отбасын алдым. Мамасы, папасын, екі баласы, әдетте жас отбасы екі. Осындай құрамда алатын болсақ, екеуінің табысы, қазіргі жастардың көбісінде қалай, ер адам жұмыс жасайды, әйел адам бала бағумен айналысады, сөздің ашығы. Көбісі сондай еді. Ал енді ер адамның табысы сол кезде, ең құрғанда екеуін қосыңыз табысы, 470 мыңның шамасында болу керек. Мынадан төлеме қабілеті өтіп кету үшін. Ол екінің бірінде жоқ. Ол екінің бірінде жоқ. Ол бір. Екінші жағы 30 миллион дедік, 9-20-25, әдемі керемет бағдарлама жақсы, ол тағы айтайын, тағы ақшасы барларға ол жақсы бағдарлама алып кетеді. Ал енді 300 мыңды өне алу үшін одан да көбірек табыс болу керек, ол айтпаса да түсінікті болып тұр. Сондықтан менің жалпы халықтың келген ұсыныстың енді саралап, мен өз тарапымнан мен ұсыныс айтып көрсем, егер ол жоғары жаққа жетсе. Біріншіден алғашқы жарна шындығында да жинауға ол өте ауыр сөздің ашы. Сондықтан осыдан 2-3 жыл бұрын өздеріңіз білесіздер, зейнетақы қорында қаражат пороктан асқандарын бәрі пайдаландыңыздар, оны келіп салдыңыздар деп айтқан деген сияқты. Онда мүмкіндік берді. Ол да бағдарлама былай айтқанда бәрі алақай күшті болды, пенсионға ақшамызды пайдаланамыз деп жүгіріп келеді, ет пікірін береді, қарайық пороктан аспаған кешіріңіз сіздікі жоқ дейміз. Сол пороктан аспағаннан кейін оны пайдалануға мүмкіндік бермей жатыр. Енді менің ұсынысым, егер мүмкіндік болса, енді ол заң бойынша қалай болатынын білмеймін, бірақ бір адамның ол жерде жиналған несі, жалпы орташа жұмыс істеп келген адамның пороктан аспайтын ол белгілі. Соның өзінің ағайындары бар, әке шешесі бар, бауырлары бар, соның бәрін жинап, сол бір адамға жинап беретіндей мүмкіндік болса екен дейміз. Соны алғаш жарнаға пайдалануға мүмкіндік берсе үкімет, онда мысалы үшін кез келген әке шеше баласы үшін өзінің жинап тұрған зейнетақысын беруге дайын тұрады. Мә балам, сен үйлі болсаң бізге беремін. Бірақ жақын туыстар болу керек дейсіз. Жақын туыстар, жанашыр туыстар. Мысалы мен туған інім үй алайын деп жатса, мен неге бермейсің? Мысалы менде бар болса, немесе інім маған неге бермейді ағасына деген сияқты. Сөйтіп бәрін жинап соны алғаш жарна қылып пайдаланатын болса, ол енді алғаш жарнаның шешу жолдары. Ал енді төлемақы қабілетке келетін болсақ, мысалға 15-20 мың, 150 мың, 200 мың ресми табыс табады, бірақ қазір ірі қалада ондай табысқа тұру мүмкін емес, түсінікті дүние. Аренданың өзі 150-200 мың. Сондықтан олар не істейді? Олар бейресми жұмыс жасауға тұрса, біреулер таксовать етеді, біреулер жаңағы біреудің ремонтын жасап алады, жасап береді, немесе әйел азаматтар болатын болса, біреудің үйін тазалап беріп ақша алады, немесе торт жасайды, тағы бір дүние, тамақ жасайды, әйтеуір табыс табады, бірақ ресми емес. Ал енді банкке барып төлемақы қабілет растау үшін оған ресми табыс керек. Сонымен оларда ресми табыс жоқ. Енді менің олар айтады, бізге берсе, біз төлейміз үйді. 300 мың болса 300 мың, бірақ бізге берсінші, бірақ біз төлейміз, өткені қосымша табыстарымыз бар. Ал енді осыны шешудің жолы, мысалы үшін мен мынандай ұсыныс жасар едім да, жақсы, ана жаңағы отбасы банкта керемет бағдарлама бар, займның түрі бар, тұрғын үй займы деген бар. Ол жерде 3 жыл бойы жинап, сіз отбасы банкқа дәлелдесеңіз, 3 жыл бойы жинадыңыз ғой, бағалау көрсеткішін жеткіздіңіз, сіз жарайсыз. 3 жыл бойы жинадыңыз, бағалау көрсеткішін жеткіздіңіз 16-ға, сізге отбасы банк алады тағы жинаған ақшаңыздың үстіне сол ақшаны 5%-мен сіздің табысыңызды растамай ақ бере салады. Бірақ соны айтсақ, халық айтады, 3 жылда кім бар, кім жоқ, 3 жылда үйдің бағасы деген сияқты. Сондықтан дәл сондай бағдарламаны мейлі отбасы банкта онда мүмкіндік жоқ шығар, 3 жылдың қысқартуға. Бірақ басқа банктерге берекші сондай мүмкіндікті. Соны 6 ай, ең құрғанда 6 ай жинаса, жаңағы 6 ай бойы жинадыңыз ба, алғашқыдан жинап болдыңыз ба, сізге сол қалған ақшаны, мысалы 10% жинадыңыз ба, 90%-ді беріңіз, 20% жинадыңыз ба, 80%-ді, мейлі қымбат процентпен алуға дайын тұр халық.
Оны соны төлеме қабілетті растады деп 6 ай бойы көрсетті. Сіз арай төлей алатыңызды біз көрдік деп бірден төлеме қабілетті растамақ бере салса деп. Ол бір. Енді тағы да бір ұсыныс осы атқа дейін келет бізге. Мен ана банктен алып қойып едім жаңағы отбасы банк басшысы айтып отыр ғой, басқа банктерде 20-21% деп тұр ипотека, дұрыс па? Ал енді отбасы банкта 8.5-9% отбасы банктікі тіпті тиімді негізінде. Бірақ отбасы банктен 50% жинау енді екінің біріне келмейді. Ал сондықтан халық істейді, мәжбүр. Менің көзімше қаншама адамдар алғаш жананы 20% алады да потребительский кредит дейміз ғой, жалпақтым айтқанда. Сол тұтынушы кредит алады да, алғашқы орнына салып қойып, алғашқы деп сосын бір тағы кетеді. Сонда өзіңіз ойлаңызшы. Үстіне кредитке кіріп кетеді дейсіз ғой. Иә. Өз үйді армандап жүрген адам, оған ештеңе қарамайды. Алдына үй алсам деген арманды, сол ана жаққа да төлейді, мына жаққа да төлейді. Сосын одан кейін бір жыл, бір бес-алты айдан кейін келеді да, есін жиып қараса, ана переплатасы өте көп. Мынаған да төлейді, мына жаққа төлейді. Екі жақта да кредит. Отбасы банкте арзан екен ғой, отбасы банк мен жасап беріңізші деп келеді. Қайтадан келеді. Иә. Ал енді отбасы банкте ол 50%. Ол сондықтан бұл жерде халықтың жағдайын жасауға мүмкіндік жасауымыз керек біз енді. Жақсы. Онда келесі көп енді айта беруге мүмкін. Иә, дұрыс. Қазір Наурыз мырза, иә, келесі сұрақты өзіңізге қояйын деп тұрмын. Шынымен де жаңа Ерболат мырза айтып тұрған мысалға енді отбасы банк ол мемлекет тарапынан жүзеге асып жатқан бағдарламалар ғой. Енді ол бюджеттің де қаражаты шектеулі екендігі белгілі енді. Бүкіл елдегі әлеуметтік тұрғын үй мәселесін бюджет арқылы шешіп тастауға мүмкіндігіміз жоқ қой, қалай болғанда да. Біз осы арада мысалға кезінде қаржы дағдарыстары кезінде мысалы қаржылық банктерге көп көмектер көрсеттік қой, ұлттық қордан қаншама қаражат бөлінді. Осындай сәттерде олар да бір арнайы бір енді 20% немесе 25% бағдарламалар олар өздерінде де жүріп жатыр ғой. Бірақ енді арасында әлеуметтік тым құрғанда әлеуметтік осал топтарға деген сияқты бір жеңілдікті несиелерді қарастыру мәселесін мысалға оларға қоюға бола ма? Бұл заңдық тұрғыдан қандай мүмкіндіктер бар деп ойлайсыз? Депутаттар осы мәселені кейде көтереді. Көтереді. Қазір депутаттардың өзінің несімен шығарылған заңдардың бірі мына халық жаппай кредитқа батып жатыр ғой, көрдіңіз бе? Иә. Соны бір ізділікке қою үшін депутаттарым қаржы бюджет комитетінде болғандықтан осы жерде біз заң жүріп жатыр қазіргі таңда. Енді мына микрозайым дейді, екінші деңгейлі, бірінші деңгейлі банктарда қаншама мың азамат 90 күннен асып кеткен өзінің қаржылары. Енді соны реттеу үшін заң қабылдап жатырмыз. Енді сіз айтпағыңыз және үкімет тарапынан 150 миллиард теңге бөлінеді. 9-20-25-ке 7-20-25-ке 100 миллиард теңге. Үкіметтің ол қатысы жоқ. Негізінде айтамын. Сол ақшаға істеліп жатыр, иә. Бұл жерде бөлсек, айына 8-3 миллиард теңге әр банкке 70 адамнан бөлінеді екен, біз есептеп көрдік. Сонда мына біз ағамызбен келісеміз, мына жаңа көрсетті ғой сіздің слайдыңызда, 70 мың адам жалақысы төмен деп тұрды. Ол енді сізде дұрыс айтасыз, халықтың барлығы 100% жоғары жалақы ала алмайды, 100% төмен жалақы ала алмайды деп. Енді біз мына жерде 70 мың адамға, табысы төмен азаматтарға енді бөліп жатырмыз, жастар деп. Одан кейінгі 9-20 жалпы ортақ бір бағдарлама деп, осыларға төмен табысы бар азаматтарға бөлек бір бағдарлама жасалса дейсіз ғой. Жасалса дейік. Ол енді біз міндетті түрде қолдаймыз деп ойлаймын. Осы келсе. Өйткені енді бұл ана заңдар талқыланған кезде сіздер ұсыныс ретінде бере аласыздар. Әрине. Енді бұл жаңа тұрғын үй туралы заң қабылданып жатыр екен. Тұрғын үй туралы заңда біз фракцияда 4 депутатпыз. Оған біздің төрағамыз мүше. Ол сол кісі толықтай айналысып жатыр. Қазіргі таңда ұсыныстарын берсе ағаларымыз, міндетті түрде біз қолдаймыз деп ойлаймын. Оған келісе жатамыз болашақта. Енді бұл жерде мына тағы да айтып кетейін, мына 70 мың адам бізге әлеуметтік жерде жазып жатқан, өзіңіз де көрдіңіз ғой, 1.5 миллион халық көрді әлеуметтік желіде. Ол бостан босқа көрмейді. Ағамызға да келіп жатыр, басқа да азаматтарға келіп жатыр. Бұлдың отбасы банктің саясаты ұзақ мерзімді адам жинау керек. 10 мыңнан, 5 мыңнан, 10-20 жыл, 5 жыл, 3 жыл, жаңағы миллион-миллион-жарымға жету керек алу үшін. Дұрыс қой, иә? Бірақ миллион-жарым жинау үшін ол кредит алып, кредитқа салып жатыр. Осы жерде мен бір кішігірім сұрақ болып тұр эксперт ағамызға. Ер аға, мына жерде екінші нарықтан алуға болмайды деп жатыр, иә?
Bu ya 920 20 ya. Аймактарда болот. Аймактарда, үлкен қалаларда. Үлкен қалаларда жоқ. Үлкен қалаларда қала облыс ортақтарында болмайды деп жатыр. Енді осы кісілерге екінші нарықтан алуға рұқсат берсек, қалай қарайсыз осыған? Осы баға кейін ұшып кетпей ме? Ол міндетті түрде ұшып кетеді. Баға міндетті түрде өткені, өткені сатқан адам қазір мысалы кезген бағдарлама шықса, ол халықтың арасында бірден резонанс тудырады. Сосын мен сатушымын мысалы үшін. Мен шартты түрде алып 15 миллионға сатам жүрген үйімді, ол бағдарламамен бәрі алады екен, 15 миллионға сатам деп 15 миллионға 18-ге көтеріп жібереді. Ол автоматты түрде көтеріледі. Және де процесс, осындай бағдарламалар жүзеге асқан кезде ғана қалыптасады. Айтып кетейінші. Бірақ жаңағы бірінші нарықтан алған кезде біз үйді, ол кезде ішіне біз жаңағы дымы жоқ үйді аламыз ғой, есігі де жоқ, ремонт жасау. Оған ремонт жасау үшін дұрыс емес. Тағы да кредитке басуымыз мүмкін. Мүмкін. Депутат мырза, мен бір деген байланысты айтып жіберейінші. Осы жерде бір жақсы керемет ұсыныс бар да, егер екінші нарықты қосатын болып жатсақ, жаңа Жанстау Өрінбек айтты ғой, бірінші нарықтағы үйлерді алатын болатын болсаңыз, тек қана отбасыбанк.кз порталында тұрған үйлерді аласыз. Сондықтан егер мен жай жеке үйдің несі болсам, жаңағы жеке меншік иесі болатын болсам, мен осы бағдарлама бойынша сатқым келеді дейтін болсам, мен де өз үйімді сол отбасы банктің несіне тіркеуіне қойып қоюым керекпін, және бағамды белгілеп қоюым керекпін. Осы үйге осыдан артық сатпаймын деп. Ол кезде болады ғой, неге ондай жасамасқа? Өйткені ол жерге жай адамдарды қоя алады ғой. Жай адамдарды қоя алады ғой. Айтып тұрған енді мына кісілердің айтып тұрған мәселесінің бәрі шынымен енді халықтың жаңағы көңілінде жүрген мәселе ғой. Бірақ бірінші мәселе жаңағы пенсионкаға байланысты айтып кетейін деп едім. Пенсионкаға байланысты мысалы барлығы алды, жаңағы шектен жоғарысын бәрін алды, бірақ оның көпшілігін көп адамдардың жаңағы алғашқы жарна ретінде пайдаланған үй сатып алып жетпейді. Оны депозитке салып қойды. Үш жылдан кейін егер ол пайдаланбаған жағдайда ол қайтып кету керек. Сол жұмысты қайта қайта осы жүргізудің нәтижесінде жақында тиісті министрдің жаңағы бұйрығына өзгеріс енгізіледі, оны 8 жылға дейін пайдалануға мүмкіндік береді. Біріншіден. Екіншіден, алғашқы жаңағы нұсқасында, яғни сіздің зейнетақы қорыңыздан алынған депозитке салған ақшаны ешкіммен қосуға мүмкіндік бермейтін. Ол да алып тастап, жақын туысқандардың ортасында шектен асқан мәселе депозиті жатса, оны біріктіруге мүмкіндік береді. Бәрекелді, бәрекелді. Бұл жақсы жаңалық екен. Бұрын күйеуі мен әйелінің даже депозитін қостыруға шектеу болатын, қазір ол шектеу енді шықсын. Бірақ сондай туған туысқандары өзі ауыз біршіліктен көмектесетін болса болады. Ол біріктіріп, яғни алғаш жарна ретінде пайдалануға өзгеріс беретін мүмкіндік туып жатыр. Енді екінші мәселе жаңағы ремонт мәселесін айтып жатыр ғой. Осы 920-25 отау бағдарламасы аяғын алғаннан кейін бұл жерде қарастырылып отыр. Алатын соманың 30%-ына дейін бір кредиттің ішіне тігіп қоюға болады. Яғни сіз сол үйді жаңағыдай алғашқы жарнама алғаннан кейін ремонт ақшасын қосып несие ретінде бірге алуға болады. Қосымша алуға болады. Қосымша сол мысалы 30%-ын соның ішіне қосып жіберуге болады. Жақсы, жақсы. 30 миллион құя алатын болсаңыз, сәйкесінше 9 миллионды ремонттап ішіне қосып 21 миллионға үй алып, сол қалған ақшаны жұмсауға болады. Жақсы. Ол қарастырылып тұр. Иә, жақсы. Онда енді қадірменді спикерлер, өкінішке қарай біздің уақытымыз шектеулі. Және соңғы сұраққа ғана қысқаша жауап берейік. Ол мысалы енді экономиканың заңын ешкім ажырата алмайды. Қалай болған кезде жаңа Ерболат айтқандай сатушы адам, ол сіз әлеуметтік жағдайыңыз төмен деп оны ойламайды. Ол әрқашан өз қалтасын ойлайды. Бұл жерде сұраныс ұсынысты туғызады, ұсыныс сұраныс туғызады дегендей, ұсыныс көбейген кезде сұраныс көбейіп кетеді. Сондықтан ол миллиондаған жеке үй иелерінің бағасын реттеп отыруға ешкімнің шамасы келмейді. Сондықтан ол болмайтын нәрсе. Жақсы, жақсы, рахмет. Онда қадірменді спикерлер, енді мына тақырып өте өзекті екендігі белгілі, бірақ енді өкінішке қарай уақытымыз шектеулі. Осымен біз хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфир тізгіндеген Еркін Байғабұлы, әрдайым ойымызды еркін және ашық айта білейік. Сау болыңыздар.